Жасылға да өтуге болмайды. Ішкі істер министрлігі жаяу жүргіншілерге арналған жаңа ереженің жай жапсарын түсіндірді. Қазір ашық талқылаудағы өзгерістер қабылданса, онда көшеден өтуді шектейтін норма қарастырылады. Нақтырақ айтқанда, жасыл жанды екен деп жолға жүгіре шығуға рұқсат жоқ. Ал жаңа ереженің артықшылығы неде? Сарапшылардың пікірі қандай? Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндайды. Жақында талқыға түскен жаңа ереженің жайы былай. Енді бағдаршамның жасыл түсі жанса да, екі жақтан көлік тоқтағанына көз жетпей жүруге рұқсат жоқ. Ең болмаса сарыға үлгерем деп зуылдап келе жатқан көліктің іркілмей өтуіне басымдық берілмек. Яғни жаңа ереже қабылданса, жасыл жанды екен деп жаяу жүргіншілердің адымдап кетуі тыйылады. Батыста бұрыннан қолданыста бар тәжірибені енді Ішкі істер министрлігі елге енгізбекші. Соңғы жылдары жаяу жүргіншілер зардап шеккен апат жиілепті. Бұл өзгеріс сол статистиканы жақсартуға септігін тигізе ме деген үміт бар. Сондай-ақ бағдаршамның рұқсат беру сигналы жанған уақытта, белгісі жанған уақытта жаяу жүргінші өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Себебі көп жағдайларда жаяу жүргінші бағдаршамның белгіленген жасыл түсі жанған уақытта жан жағына қарамай жолға шығып кетеді. Ол уақытта қозғалысты бұрын бастаған көлік құралдары маневрді аяқтауына және көз жеткізбестен жолға шығады. Сол себептен біз осы тармаққа түзетулер енгізіп отырмыз. Жол қозғалысына түзетулер былтыр қараша айында басталған. Өкілетті органдар бұл ереженің егжей-тегжейін әлі пысықтап жатыр. Дегенмен кейбір сарапшылар бұл піспеген шикі заң жобасы деген пікірде. Бұл жаңа заң жобасымен адамдарды шатастырамыз. Не істерін білмей қалады. Ал жүргізушілердің былайша айтқанда құзыреті кеңейеді. Ешкімді өткізбесем болады деген оймен көлігін жүргізеді. Ең басты мәселе осы заң жобасын жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге қалай жеткіземіз. Қиын ереже, ал оны қалай қадағалаймыз? Полицияның басқа да шаруасы жетіп жатыр ғой. Ішкі істер министрлігі түзетулердің әлі қабылданбағанын қоғамдық талқылау барысында шешім қабылданатынын жеткізді. Жаңа ереже бағдаршамы бар жерге қатысты дей тұрғанмен қадағаланбайтын жүргіншілер жолағынан өткенде де абай болған абзал. Сақтансаң сақтайды. Асқарбек Қазанғап, Қайрат Себеков, КТК, Алматы.